Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысты қамқоршылық және қорғаншылық бөлімінің өкілдері жеті балалы ананы ата-ана құқығынан айырып балаларын жетімдер үйіне жіберген. Қамқорлық қалу бөлімінің мамандарының сөзіне қарағанда Ирина Шпейердің балаларын асырауға жағдайы жетпейді. Заңды білме жауапкершіліктен босатпайды. Жаңарқа аудандық тұтынушылар құқығын қорғау бойынша басқарма жетекшісі өзінің біліксіздігін мойындады. За данных нарушений предусмотрено предупреждение о неполном служебном соответствии либо увольнении. Вот. Раньше это по старому законодательству было только увольнение. Арқа жері кезектірет ғарышкерлерді қарсы алуға қамдануда. Толығырақ бүгінгі хабарымызда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда жеті балалы ананы ата-ана құқығынан айырып, балалары жетімдер үйіне жіберілді. Қамқорлық қалу бөлімінің мамандарының сөзіне қарағанда, Ирина Шпейердің балаларын асырауға жағдайы жетпейді. Облысты қамқоршылық және қорғаншылық бөлімінің өкілдері Ирина Шпейерге үйін ретке келтіріп, жағдайын түзеу туралы бірнеше рет ескерту жасаған. Себебі балалардың тамақтанатын және жататын орындары санитария талаптарына сай келмейді. Тіпті балалардың үстеріне жамылатын көрпелері де жоқ екен. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Узинка елді мекенінің тұрғыны Ирина Шпейер күміс алқа медалінің иегері, көп балалы ана. Алайда жеті бала үшін мемлекеттен бар болғаны 13 мың теңге көлемінде ғана жәрдемақы алады. Соңғы жылдары бұл отбасы қабырғасы қақырап, іргесі сөгіліп, шатыры сынған үйде тұрып жатыр. Баспанамыз деп бас сауғалағандарымен дымқыл тартқан еденнен шыққан сыздың иісі қол қанатады. Сыртқы көрінісінің өзі лашық қалайық. Алайда бұл үйде тұрып жатқан Иринаның үлкен қызы Настя олай ойламайды. Балалардың үсті бастары таза, жинақы, оқу құралдары да бар. Бірақ бізге келген адамдар үйлерінде тазалық жоқ деді де, балаларды қолымыздан тартып алып кетті. Мені үш милиция ұстап тұрды. Балалардың шырылдап жылағанына ешкім де құлақ аспады. Өкініштісі сол күнделікті тұтынатын азық-түлікті Ирина Шпейер жақын маңайдағы дүкеннен қарыз қалады екен. Бірақ бұл жағдайдың қаншаға созылатыны белгісіз, барлығы да қаражатқа келіп тіреледі. Тіпті үйге жөндеу жұмыстарын жүргізуге де ақшаның тапшылығы қол байлау болып отыр дейді көп балалы ана. Мен арақ ішпеймін, бірақ мені қамқорлыққа алу органдарының өкілдері мас күнем көреді. Маған енді қайтып балаларыңды көрмейсің дейді. Ал үлкен қызымның балаларын күштеп тұрып алып кетті. Тіпті оның басын машинаға да соқты. Жетімдер үйіне Ирина Шпейердің балаларын бірінші рет алып кетіп отырған жоқ. Қамқорлыққа алу бөлімінің мамандарының айтуынша, балғындардың жағдайы туған үйлерінде, аналарының жанында емес, балалар үйінде жақсырақ болмақ. Тым құрығанда ол жерде бұл балалар тойып тамақ ішіп, таза төсекте жататын болады. Біз Иринаның төрт баласын Теміртау қалалық жеткіншектердің бейімдеу орталығына орналастырдық. Ал оның үлкен қызы Ольганың екі баласын Шапағат балалар үйіне орналастырдық. Иә, біз балаларды алып кеттік, алайда уақыт өте келе олар өтініш жазып, арыз беріп, барлығы да жақсы болады, біз барлығын жасаймыз десе, біз күте тұрамыз. Ал егер де берілген бір ай уақыт ішінде жағдайларын қалыпқа келтірмесе, онда балалардың құжаттары сотқа кетеді. Шпейерлер отбасындағы ең кішкентай баланың жасы 5-те. Қамқорлыққа алу бөлімінің мамандары бұл жолы Иринаның үлкен қызы Ольганың екі баласын да балалар үйіне алып кеткен. Ал Ольганың өзі болса жұмыс істейді, анасына көмектесіп үйді жөндемек болған. Сол себепті де бірге тұруға келіскен. Олар келді де ештеңе де түсіндірместен менің балаларым мен бауырларымды алып кетті. Үйді тінтіп жүріп құжаттарды да алып кеткен. Мен соңдарынан бардым, маған олар ауруханада деді. Алайда балаларым мен бауырларым емханада болмай шықты. Содан кейін құқық қорғау органдарына бардым. Маған ондағылар балалардың жетімдер үйіне өткізілгенін айтты. Ол жерде балаларды көруге келіп тұруға болады дейді. Қайдағы көру, менің балам бар болғаны 10 айлық, ол тіпті бір жасқа да толған жоқ. Ирина балаларының жетімдер үйінде өскенін қаламайды, себебі бір кездері де өзі аталмыш мекемеде тәрбиеленген. Оның айтуынша балалар үйінде қорғансыз бүлдіршіндерді ұрып-соғып, тіпті мазақ ететін жайттар жиі орын алып жатады екен. Десек те Иринаның балаларын қайтарып алуға және жақсы ана болуға мүмкіндігі бар. Бұл үшін жауапты сала басшылығына өтініш жазса да жеткілікті. Ал ең бастысы жағдайын түзеу қажет. Бұл үшін Ирина Шпейердің тура бір ай уақыты бар. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыда жетешелендірудің екінші толқыны аясында 15 ұйымды тендерге шығару жоспарланып отыр. Оның біреуі Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының еншілес ұжымы болса, үшеуі облыстық коммуналдық меншік, 12-сі қалалар мен аудандардан сатылымға шығарылмақ. Бұл туралы аймақ басшысының төрағалығымен өткен жиында облыстық активтер мен сатып алулар басқармасының басшысы Мұрат Кадеков мәлімдеді. Жекеменшікке өтетін нысандардың қатарында салауатты өмір салтын қалыптастыру облыстық орталығы, қазыналық мемлекеттік мекемесі, Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік жекеменшік серіктестігінің аймақтық орталығы акционерлік қоғамы, Қарағанды көркем жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының еншілес ұжымы бар. Одан бөлек бірнеше коммуналдық мемлекеттік қазыналық кәсіпорындар 42 айының соңы мен қазан айының басында сатылымға шығарылады. Жезқазған қаласы бойынша 6 мекеменің егеуін сатылымға шығарылды. 18 тамыз күні Жезқазған қалалық Дидар телехабар тарату дирекциясы мен полигон жауапкершілік шектеулі серіктестігі ұйымға бағалау жүргізудің мемлекеттік сатып алулар қорытындысы келтіріледі. Енді тендерге шығарылатын бірінші сатылымдар 42 айының соңында өткізіледі деп жоспарлануда. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2015 жылғы 30 желтоқсанындағы қаулысымен бекітілген жекешелендірудің 2016-2020 жылдарға арналған кешенді жоспары ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап іске асырылуда. Оған Қарағанды облысы бойынша 43 мекеме кірді. Бұл өте маңызды көрсеткіштердің бірі. Бұл сіз бен біздің жұмысымыз, ал халыққа берілген үлкен мүмкіндік. Бұған ешқандай да саяси жағынан қараудың қажеттілігі жоқ. Бұл экономикалық жағынан туындаған мүмкіндік. Тек соны дұрыс пайдаланбай отырмыз. Бүгінгі таңда тендерға түсетін 15 ұйымның 4-теуі 74 миллион 882,8 мың теңгеге сатылған. Екі кәсіпорын екі реттен сатылымға шығарылған, бірақ сатып алушы болмағандықтан қазір үшінші рет тендерге қатыспақ. Ал басқа да екі ұжым салмақты себептері бойынша сатылымға 2018 жылы ғана шығарылуы мүмкін. Қалған 7 мекеме бойынша алдын ала дайындық жұмыстары жүргізілуде. Ал келер жылы 16 аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары сатылымға шығарылатын болады. Меруерт Балкеева, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық әкімшілігінде жаңа ауыс түйістер орын алды. Мерген Мұқышев ұйымдастыру инспекторлық бөлімінің жетекшісі болып тағайындалды. Жаңа қызметке келгенге дейін ол Қарағанды облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы қызметін атқарған. Тағайындауға дейін 31 жастағы Мерген Мұқышев облыс әкімінің кеңесшісі болған. Оның екі жоғары білімі бар: техника және технология бакалавры, экономика бакалавры. 2007 жылдан бері мемлекеттік қызметте. Қарағанды қаласы Қазбек би ауданының әкімі аппаратында бас маман, бас инспектор болған. Облыс әкімі аппаратында ұйымдастыру инспекторлық бөлімінің бас маманы, әлеуметтік орта және халықты жұмыспен қамту бөлімінің жетекшісі болып қызмет атқарған. 2015 жылдың қазан айы мен 2016 жылдың шілде айы аралығында Қарағанды облысы жастар саясаты мәселелері бойынша басқармасының басшысы болды. Жарнамалық үзіліске кезек берейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Заңды білмеген үшін жұмысынан қуыла жаздады. Жаңарқа аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасының жетекшісі салынған айыппұл көлемін шатастырып жіберген. Жаза тартушы кәсіпкерге 850 мың теңге айыппұл салудың орнына Меркеш Бірімжанова бизнесменнен бар болғаны 424 мың теңге өндіріп алған. Бұл жағдай жоғарғы жақтың назарынан тыс қалған жоқ. Жіберілген қателікті көлік прокуратурасы анықтап, әдеп жөніндегі кеңеске арыз түсірген. Бүгін Меркеш Бірімжанова кеңес мүшелерінің алдында жауап берді. Өзінің ақталуы ретінде ол басқармада заңгердің жоқ екенін алға тартумен болды. Менің қателігім жаңағы заңға өзгеріс кезінде бұрынғы белгіленген кодекс бойынша басшылар барлығында орта кәсіпкерлік болсын, жоғары ірі және кіші кәсіпкерлік болсын, барлығына да лауазымдық бойынша қолданылатын болады. Біздің басқармада 6
лауазымдық аталатын мемлекеттік қызметшілер кішігірім ғана басқарма, бізде жаңағы заңгер лауазымы жоқ. Осылай деп ақталған шенеунікке кеңес мүшелері бар болғаны ескерту жасады. Достаточно серьезное наказание, потому что... Бұл мемлекеттік қызметкерге берілген жеткілікті жаза, себебі бұл жерде құқық бұзушылықтың өзі де ескертуге лайықты. Ал Приозерск қаласының экономика және қаржы бөлімінің жетекшісі Наталья Струментова да жеңіл жазамен құтылды. Ескерту алуға себеп болған жайт қол астындағы қызметкерлеріне дауыс көтергендігі. Сондай-ақ тәртіптік кеңесте жемқорлықтың алдын алуға қатысты іс-шаралар жайы баяндалды. Сотрудниками департамента и их супругами. Департамент қызметкерлері және олардың жұбайларымен департаментке жаңадан қызметке келген мамандар заң талаптарына сәйкес бір жылдық табыс декларация өткізіп отырады. Жаңадан қабылданған қызметкерлердің құжаттары белгілі бір уақыт аралығында тексеріске жіберіледі. Бұл жиында тәртіптік кеңес мүшелері де жасалынған жұмыс жөнінде есеп берді. Айтуларынша, тәртіптік кеңестің жұмысының мақсаты жазалау емес, ең басты тапсырма мемлекеттік қызметкерлер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 7 қыркүйек күні таңғы сағат 7:13-те Жезқазған қаласынан 148 шақырым қашықтықта Союз ТМА-20 ғарыш кемесі жерге қонады деп күтілуде. Ғарышкерлерді қарсы алатын топ мүшелері бүгінде қаламызға келіп, алғашқы дайындықтарын бастап та кетті. Тілшілерге арнайы ұйымдастырылған баспасөз жиынында мамандар ғарыштық сапардың соңғы бөлімі, жерге оралу кезеңінің қиындықтарын баяндады. Жерге қону ғарышқа ұшу секілді ғарыштық сапардың аса күрделі әрі қауіпті кезеңі. Сол себепті де жердегі команда мүшелері ғарышкерлерді қарсы алуға бірнеше күн бұрын дайындалуда. Ғарыш кемесінің модулі 7 қыркүйек күні таңғы сағат 7:13-те жерге қонады деп күтіліп отыр. Экспедициялық МКС 48 экипажының құрамында Роскосмос ғарышкерлері Алексей Овчин, Алекс Скрипочка және НАСА астронавты Джеффери Уильямсон бар. Росавиация жетекшісінің орынбасары Александр Ведерников жерге қонуды қамтамасыз ететін іздеу құтқару тобы 100% дайын екендігін мәлімдеді. Халықаралық ғарыш станциясында жерге қонуды қолмен басқару бойынша ғарышкерлер сынақ тапсырды. Нәтижелері жақсы болды. Нұсқаушылар біліктіліктері ұмытылмағандығына көздері жетті. Экипаж мүшелері жерге қонуға дайын деп санаймыз. Шараның сәтті өтуіне қауіп төніп тұрған жоқ. Нөмір 6 аудан Жезқазған қаласының оңтүстік шығысынан 148 шақырым жерде орналасқан тасты қатты өсімдікті түзу алан. Ғарышкерлерді күтіп алу шарасына ресейлік мамандармен қатар американдық құтқарушылар да жұмылдырылған. НАСА қызметкерлері де өз ғарышкерлерін күтіп алуға дайынбыз деп отыр. НАСА мамандары Қарағандыға аман есен ұшақпен жетті. Барлық құрал жабдық пен техникамыз түгел. Облыс басшылығы мен құтқарушыларға бізге қолдау көрсеткендері үшін алғыс білдіреміз. Ал Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қазақстандық құтқарушылардың ғарышкерлерді күтіп алуға жан-жақты көмектесуге дайын екендігін жеткізді. Аймағымызда бірнеше жылдық тәжірибенің арқасында ғарышкерлерді күтіп алу шарасы әдеттегі жұмысқа айналғандығын айтты. Жерде өз әріптестерін дублер экипажы да қарсы алады. Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясының үкімет аралық отырысында бұл шараның өтілуі келісілген. Біз кез келген көмек көрсетуге дайынбыз. Ғарышкерлеріміздің жерге сәтті қонуын тілеймін. Жиыннан кейін әдеттегідей ғарышкерлер космонавт қонақ жайын саябағында тал отырғызды. Экипаж жерге қонғаннан кейін халықаралық ғарыш станциясында ресейлік Анатолий Иванишин, жапониялық Такуя Ониши мен американдық астронавт Кентлин Рубинс қана қалады. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қала тұрғындары мен қонақтарының назарына. 6 қыркүйектен бастап жөндеу жұмыстарына байланысты Қарағанды жылу сбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ғимаратынан Ерубаев көшесі нөмірі 44-ші 44-та 2-ші үйге дейінгі жол бөлігі жабылатындығын хабарлаймыз. Бұдан кейін жол бөліктері кезекті түрде жөндеу жұмыстарына жабылатын болады. Қала әкімдігі тұрғындардан уақытша туындаған қолайсыздық үшін кешірім сұрайды. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.